Жұртқа жақын полиция облыс орталығында адам көп жүретін жерлерде заманы стационарлық бекеттер салынып жатыр. Өткен жылы осында екі нысан орнатылған. Бұл төрт бірде қосын пайда болмақ. Полиция қызметкерлерінің айтуынша бұл құқық бұзушылықтардың алдын алуға септесед. Жанна Бесенова тарқатады. 90 айында Петропавлда екі жаңа стационарлық полиция бекеті пайда болды. Қос нысан қаламыздың адам көп жүретін жерлерінде тұр. Соның бірі дәл осы маңда, яғни Ситимол сауда орталығының аумағына қойылыпты. Бекет заманауи. Байқасаңыздар, сырты әйнекпен қапталған. Әйнекпен қапталудың өзіндік мәні бар. Витражды терезе мамандар жұмысының ашықтығы мен мөлдірлігін қамтамасыз етуге септеседі. Нысан ішіне кірген кезде өзіңді тура полиция бөлімшесіндегідей сезінесің. Себебі жұмыс істеу үшін барлық жағдай жасалған. Мұнда заманауи компьютер, стационарлық телефон мен дабыл түймесі бар. Бекеттің іші мен сыртында бейнебақылау камералары орнатылған. Оған орталықтағы қызметкерлер тікелей қосылып, болып жатқан жағдаймен таныса алады. Стационарлық пункте учаскелік инспектор және ювенальдық инспектор жол патрульдік полициясы қызмет етеді. Оны қойған мақсатымыз халыққа жақын қол жетімді жерде болу үшін және олардың өтініштерін дер кезінде шешім қабылдау үшін жасалған. Бұзушылықтар анықталып атса, сол жерде бұзушылық адамдарға, бұзған адамдарға хаттама толтырылады. Принято 251-й, 3-9 часть принял. Жаңа стационарлық бекет 24 сағат бойы жұмыс істейді. Жаңашылдықтың ерекшелігі де осында. Яғни әр адам тәртіп сақшыларының көмегіне кез келген уақытта жүгіне алады. Маған жаңа бекеттер ұнайды. Сырты да ерекше жасалыпты. Енді аумақ тыныш әрі қауіпсіз бола түсті. Полиция қызметкерлері күні түні бойы кезекшілік атқарады. Кез келген уақытта көмек беруге әзір. Заманауи пунктің қойылғанын дұрыс деп санаймын. Баламен Конституция көшесінде жиі серуендейміз. Қауіпсіздігіміз үшін алаңдамайтын болдық. Тәулік бойы жұмыс істеу үшін нысан ішінде тиісті жағдай жасалу керек. Бұл ретте проблема жоқ. Себебі бекет іші жылы тіпті жарық пен су өткізілген. Ауданы жағынан да бұрынғыдан 4 есе үлкен. Мұндағы мамандар екі ауысыммен қызмет етеді екен. Бұрынғы посттар бізде кішкентай несіне, көлеміне қарағанда кішкентай болғанда, онда ешқандай техникалық, тек қана бейнебақылау ғана болатында, техникалық компьютер немесе телефон, стационарлық телефондар болғанда жоқ. Қазір мұнда үлкен, көлем үлкен, ішінде дәретханасы бар, ішінде кейін тамақ ішетін жері бар, және отыратын адамдарды қабылдайтын жер кең. Уақытында оны қабылдап, уақытында өтініштерін алып, және шешім қабылдауға болады. Айта кетейік, қазірге Петропавлда екі заманауи полиция бекеті орнатылған. Екіншісі Қазақстан Конституциясы көшесінде. Нақтырақ айтсақ, орталық саябақтың кіреберіс тұсында тұр. Алдағы уақытта шаһардың шеткер аудандарына осындай 4 су жаңа пункт қою жоспарланып отыр. Жанна Бесенова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.